Мажарстанда Димаштың 700-ден астам жанкүйері бар. Мынау сол фан-клубтың Будапештте тұратын белсенділері. Айына бір мәрте бас қосып, кумирлерінің таспаға басылған концерттерін бірге тамашылайды. Әндерін қосыла шырқайды. Бірде жылатып, бірде күлдіретін Димаштың әндері жан жарасын емдейтін шипа десет бәрі. Ол керемет вокалдық қабілет иесі. Мына ғаламшарда ондай әнші бұрын-соңды болған емес. Димаш кез келген әнді бар жан дүниесімен орындайды. Қазақ халқының тарихы жайлы самалтау әнін алғаш естігенде мен тоқтамастан жыладым. Әлі күнге дейін солай. Димаштың әр әні менің жүрегімді елжіретіп, бақыттан көз жасыма еріп беремін. Ғаламтордан Димаштың опера екі әнін кездейсоқ көріп қалып, дауысына бірден ғашық болдым. Сол күннен бастап менің өмірім күрт өзгерді. Ол өзінің энергетикасымен кез келген әнді құлпыртып жібереді. Маған әсіресе оның орындауындағы қазақша әндер қатты ұнайды. Димаштың қарапайымдылығына, кішіпейілділігіне тәнтімін. Түрлі ұлт дін өкілдері қазақ әншісінің арқасында бір отбасыдай болып кеткен. Тары құрт қосылған Димаштың шайын іше отырып, сүйікті әншілері жайлы сағаттап сұрақтарудан жалықпайды. Қазақ халқы елі туралы тереңінен білгісі келетін мажарларға Будапештте тұратын қандастарымыз қол ұшын беруде. Салт-дәстүрді сұрайды, біз барымызша айтамыз, біз Димашқа көп рахмет айтамыз, сол Димаштың өлеңінің арқасында, сол бізді танып біліп жатыр деп көп халық. Бұл группадағы адамдары көп сұрайтыны жаңағы қазақ киімдері, қазақ оюлары, бұлардың да оюларына ұқсас құшқар мінез, сол Димаштың киген киімдерін сұрайды, бұл қандай деп мен соның бәрін түсіндіріп жазып отырамын қазақ дәстүрлерімен бірге. Содан кейін жаңағы қазақша айтқан әндерін, мысалы дүр даразды, бәрін соның жаңағы қазақшадан мажаршаға аударып, соның мағынасын түсіндіріп отырамын. Мажарстандағы жанкүйерлер Димаштың әлемнің барлық түкпіріндегі концерттеріне қатысқан. Жақында Германия мен Чехияда өтетін ән кешіне баруға сақадай сай. Кумирлермен еркін әңгімелесу үшін қазақ тілін жетік меңгерсек деген ниетте. Қазақтың қара баласының өнеріне табынушылардың тағы бір арманы болашақта Димаштың жеке концертін Будапештте ұйымдастыру. Нұрсұлу Қасым, арнайы Таңшолпан бағдарламасы үшін Мажарстан астанасы Будапештен.